Үкімет еліміздің ветеринариялық қызметін күшейтуге өз резервінен 3,8 миллиард теңге бөлді. Қаражат ветеринариялық зертханаларды жаңа құрылғылар және халықаралық талаптарға сай келетін сұйық хроматографпен жабдықтауға бағытталмақ. Бұл тағам өнімдеріндегі зиянды заттардың іздерін анықтауға арналған құрылған. Оның көмегімен халықтың денсаулығын тағам арқылы таралатын қауіпті аурулардан қорғауға болады. Сонымен қатар жаңа құрылғының арқасында әлемдегі ондаған елге тауарын экспорттап жүрген қазақстандық өндірушілер сыртқы нарықтың қатаң талаптарына сәйкес бола алады. Қазақстан ішінде басқа елдерден жеткізілетін өнімдерді бақылап, ветеринариялық талаптарға қайшы келген тауар анықталса, шұғыл шара қабылдауға мүмкіндік туады. Елімізде шегіртке шабуылына қызу дайындық басталды. Болжам бойынша биыл бұл жәндіктің таралу аймағы 2,5 миллион гектарға жетуі мүмкін. Бұл былтырғы көрсеткіштен шамамен 1 миллион гектарға көп. Сондықтан үкімет шегірткенің санын азайтуға қосымша 4 миллиард теңге бөлмекші. Тиісті қаулыға премьер-министр Әлихан Смайылов қол қойды. Бөлінген қаржы 1,3 миллион гектар жерге жайылған зәңкестерді химиялық әдіспен жоюға жұмсалмақ. Бұған дейін республикалық бюджеттен 1 миллион 270 мың гектар алаңды өндеуге 4 миллиард 200 миллион теңге бөлінген болатын. Бөлінген қосымша қаражат 1 миллион 300 мың гектар алаңда үйірлі шегіртке зиянкестеріне қарсы химиялық өндеуге жұмыстарын жүргізуге бағытталады. Биыл еліміздің корпоративтік салық түсімдері 4,52 триллион теңгеге жетуі мүмкін. Қолданбалы экономиканы зерттеу орталығы осындай болжам жасап отыр. Сарапшылардың былтырғы зерттеуінде бұл қаржы көлемі 3,66 триллион теңгеден аспайтыны айтылған. Алайда 2023 жылдың қаңтар-қараша айларындағы мемлекеттік бюджеттің жағдайымен экономиканың бірнеше саласында оң динамиканың байқалуы болжамның өзгеруіне ықпал етіпті. Жеке табыс салығына келсек, айтарлықтай өзгеріс жоқ. Оның есебінен бюджетке бар жоғы 2 триллион теңгеге жуық қаржы түсуі мүмкін. Бұған ең төменгі жалақы көлемінің 85 мың теңгеге көтерілуі себеп. Microsoft корпорациясының кірісі Уолл-стриттің болжамынан асып түсті. Өйткені жаңа жасанды интеллект мүмкіндіктері тұтынушыларды Windows қызметтеріне тартуға көмектесті. Нәтижесінде Microsoft акциялары бір жылда 57% өсім көрсетті. Басқа технологиялық қорлардағы, соның ішінде Alphabet және Nvidia акциялары былтыр S&P 500 индексінің 24% көтерілуіне көмектесті. Жыл соңында кіріс 18% өсіп $62 миллиард жетті. Инвесторлар Microsoft корпорациясының Azure және офис кірістерін мұқият қадағалайды. Себебі олар деректер орталықтарын дамыту үшін ондаған миллиард доллар құюды жоспарлап отыр. We're bringing search grounding in Bing to ChatGPT. We are very excited about this. Yeah, you can clap. Look, ChatGPT is the most sort of fast-growing consumer app we have ever seen. And search grounding is very key feature, right? So that all the information is current and grounded by what you have from the crawl and the index. And so it's fantastic to see that. We are excited to be able to, it's going to launch in ChatGPT Plus immediately and quickly coming even to the free tier. And we're, this is just the start of what we plan to do with our partners in OpenAI. Биыл әлемнің ең ірі экономикасы ақш пен Қытайдың жағдайы жақсарады, Ресейдің де экономикалық өсімі артады. Халықаралық валюта қоры жасаған болжам осындай. Бірақ жалпы өсім мен сауда көлемі әлі де орта деңгейден төмен болады. Жаһандық экономика тұрақты, инфляция баяулап келеді дейді сарапшылар. Жақсартылған болжамға қатаң ақша несие саясатына қарамастан жеке және мемлекеттік шығындардың өсуі, сондай ақ жұмыспен қамтылғандардың көбеюі, жеткізу тізбегінің қалпына келуі және энергия мен шикізат бағасының төмендеуі ықпал еткен. Жаһандық кредитор 2024 жылғы жаһандық өсімге қатысты болжамын 2,9%-дан 3,1%-ға дейін көтерді. Бірақ базалық инфляция 5,8% деңгейінде қалды. Биыл гиперинфляциядан зардап шеккен Аргентинаны есепке алмағанда жаһандық көрсеткіш төмендейді дейді мамандар. Мұнайдың орташа бағасы 2,3%-ға төмендейді. Келесі жылы қара алтын 4,8%-ға арзандайды. Осыған қарамастан Ресейдің биылғы өсімі 2 есе артады. 2,6%-ға жетуі мүмкін. 2025 жылы солтүстіктегі көршінің экономикасы тағы 1,1%-ға өседі деген болжам бар.
Майқайыңдағы құтқарушылар ойық түбіне қосымша техника түсіре алмай жатыр. Өңірлік төтенше жағдайлар департаменті шұңқыр шетіндегі топырақ жынысы мезгіл сайын опырылып құлап жатқандықтан түбіне бір немесе екі шағын экскаватордан артық техника түсіру мүмкін емес екендігін жеткізді. Қазіргі уақытта ойық түбінде бір шөмішті және бір гидравликалық балғасы бар шағын экскаватор жұмыс істеп жатыр. Екі бульдозер болат кермелерді тартып тұрса, тағы екеуі экскаваторларды сақтандыру арқанын ұстап тұр. Төмендегі жұмыстармен 30 құтқарушы, екі таукен инженері шұғылданып жатыр. Іздестіру құтқару жұмыстарына барлығы 138 адам, 40 техника, 3 кинологиялық топ және 2 дрон жұмылдырылған. Алматыдағы тозығы жеткен жылу желілерінің ұзындығы 800 шақырымнан асады. Былтыр қабылданған шаралар тозу деңгейін 59%-дан 57.9%-ға дейін түсіруге мүмкіндік беріпті. Алайда бұл 25 жылдан астам уақыт пайдаланылып келе жатқан нысан үшін жеткіліксіз. Сондықтан биыл тағы 20 шақырым жылу желісінде конструкциялау жоспарланып отыр. Бұл туралы қала әкімі Ерболат Досаев 2023-2024 жылдардағы жылыту маусымы бойынша өткізген жұмыс кеңесінде баяндады. Әкімдік дерегінше қаладағы барлық әлеуметтік нысандар, көп пәтерлі тұрғын үйлер үздіксіз жылумен қамтылған. Оқыс жағдайларға уақытылы төтеп беру үшін барлық қажетті құрылғылармен жабдықталған апатты жою бригадалары жұмыс істейді. Астана әкімдігі қаладағы бизнес орталықтар жанында ашылған ақылы тұрақтарды жабуды жоспарлап отырған жоқ. Бұған дейін елорда әкімі Жеңіс Қасымбектің кәсіпкерлермен кездесуінде бизнес орталықтардың кейбір иелері нысан жанындағы ақылы көлік тұрақты келушілер легіне теріс ықпал ететіндігін айтып шағым жасаған. Осыдан кейін Астана әкімдігі бизнес орталықтардың аумағындағы ақылы тұрақтарды жабу мәселесі қарастырылатындығын мәлімдеген еді. Дегенмен қазір қала басшылығы бәрі өзгерісіз қалатынын айтып отыр. Ал былтыр жасалған жұмыстарға келсек, Астана автотұрақ кеңістігі компаниясына әлеуметтік нысандар аумағындағы ақылы тұрақтарды алып тастау туралы тапсырма беріліпті. Нәтижесінде 8 көшедегі ақылы тұрақтардың көзі жойылған. Былтыр Қазақстаннан шетелге 960 миллиард теңге жөнелтілген. Аталған соманың басым бөлігі Өзбекстанға кетіпті, шамамен 264 миллиард теңге. Екінші орында 241 миллиард теңге аударылған Ресей тұр, ал Түркияға 222 миллиард теңге жіберіліпті. Одан басқа қазақстандықтар Грузия, Қырғызстан, Қытай және Тәжікстан елдеріне де көп қаржы аударған. Ал керісінше сырттан елімізге келген ақшаның есебіне келсек, бір жылда Қазақстанға 305 миллиард теңге түскен. Ақша аударымдарының дені 8 миллиард теңгеге жуық қаражат Ресейден жіберілген. Сондай-ақ Өзбекстаннан 33,7 миллиард, Ақштан 33,5 және Оңтүстік Кореядан 32,7 миллиард теңге аударылыпты. Америкалық Шеврон, қазақстандық CPC Blend мұнайын алғаш рет Йемендегі жағдайдың шиеленісуіне байланысты Қызыл теңізді айналып өтіп, Африканы бойлай Азияға жөнелтті. Дегенмен ресейлік компаниялар шикізатты әлі қауіпті аймақ арқылы жеткізіп жатыр. Трейдерлердің бағалауы бойынша Азияға жеткізілген шикізат көлемі желтоқсанмен салыстырғанда 1,2 миллион тоннадан 0,155 миллион тоннаға дейін екі есе азайды. Себебі жаңа қауіпсіз бағыт арқылы жүру Суэц арнасы арқылы қатынаумен салыстырғанда қымбат. Естеріңізге салайын, 12 қаңтарда ақш пен Ұлыбритания Қызыл теңіздегі кемелерге жасалған шабуылдарға қарымта қайтарып, Йемендегі хусилердің әскери нысандарына соққы берген. 15 қаңтарда олар шабуылды күшейтіп, америкалық коммерциялық кемелерге оқ ата бастады. Осыдан кейін British Petroleum мен Shell Қызыл теңіз арқылы барлық транзиттік тасымалды уақытша тоқтатты. Біріккен ұлттар ұйымының сауда және даму жөніндегі конференциясы Суэц каналы арқылы жүк тасымалдау хусилердің кемелерге шабуылы басталғаннан бері 2 ай ішінде 45%-ға төмендегенін мәлімдеді. Иран мен Сауд Арабиясы тікелей теңіз жолын ашатын болды. Мақсат екі ел арасындағы сауда қатынасын жақсарту. Енді Канган мен Саудидің шығысындағы Дама майлағы арасында алып кемелер арқылы жүк тасымалданады. Жергілікті билік аймақтағы теңіз экономикасын дамытуға баса мән беріп отыр. Мұнай тасымалын жетілдіру арқылы ірі өнеркәсіптік аймақ қалыптастырғысы келеді. Нәтижесінде мұнай газ және мұнай химия өнеркәсібін дамыту жоспарланған. Екі ел арасындағы қатынас аймақтағы шиеленіс өршігендіктен 1988 және 2016 жылдар тоқтаған болатын. Алайда таяу шығыстағы ықпалды мемлекеттер кейінгі кезде қатынасты реттеуге кірісті. Ұлттық бірыңғай тестілеуге тағы өзгеріс енді. Ғылым және жоғары білім министрлігінің хабарлауынша, жаңашылдық оқу сауаттылығы және математикалық сауаттылық пәндеріне қатысты. Ондағы тапсырмалар саны 5 сұраққа қысқарды. Оның орнына таңдау пәндеріндегі тапсырмалар саны көбейген. Енді талапкерлер оқу және математикалық сауаттылық пәндерінен 10,
Қазақстан тарихынан баяқша 20, ал бейіндік пәндерден 40 сұраққа жауап береді. Бұл шешім тест тапсырмаларының сапасын және сыни ойлау дағдыларын бағалаудың халықаралық стандарттарына сәйкестігін арттыруға бағытталған делінген министрлік хабарламасында.